бүгінгі видеомызда 39 бірінші есептердің шығару жолын қарастырамыз. Жалпы есептер ұқсас, сондықтан біріншісін шығарғаннан кейін екіншісіне түсіндіріп болады деп ойлаймын. 39 есепте бірінші нұсқасында 235% табыңдар дейді, жалпы 6 нұсқа берілген. Ал 40 есепте 25% 30-ға тең санды табу қажет. Айырмашылық осында, біріншісінде пайыз берілген, пайызын табу керек. Екіншісінде пайызбен, наоборот, керісінше санды табу керек болады. Сондықтан есепті шығарып бастайық. 39 есептің шығару жолын келетін болсақ, біріншісіне тоқтаймыз. Бұл жерде 235% тап деген. Жалпы 35-ке көбейтіп, және 100-ге өлшемесе болып, бірақ міне 35%-ын мен 0.35 деп бірден ала саламын. Сондықтан 200-ді 0.35-ке көбейтсек, шыққан санымыз 200-дің 35% болады. Яғни 200-ді көбейттік 0.35-ке, бізде 70 деген сан пайда болады. Яғни 200 санының 35%-ы 70-ке тең екен. Міне осы ретпен шығарамыз. 6 нұсқа бар, әр нұсқасын жазып көрсететін боламын. Екіншісіне көшек, бұл жерде 80, так, екінші мына жақта екен, 125-тің 40% тап деді. 125-ті 40% табу керекпіз. Мен әжеде 0.35 деп кеттім, осыны түсінбегендеріңіз болса қайтадан түсіндірейін. Жалпы берілген санды сол пайызға көбейтеміз, пайыз көрсеткішіне 40% деп тұрмақ қарап, және 100-ге бөлеміз. 40-ты 100-ге бөліп, мен 0.4 деп жаза салсам болып, мысалға 35-ті 100-ге бөлгенде 0.35 шығады, оны тура соны қолдандым. Мына жерде екінші нұсқасында сәл ашып көрсетейін деп жатырмын, жүрте сіздерге түсінікті болу үшін жалпы. Мына жерде 125-ті 4-ке көбейтсеңіздер 1000 болады ғой. Соған, так, 1000 болмайды, керісінше 25-ті 4-ке көбейткенде мына жерде бізде 5000 болады. Егер де 125-ті 40-қа көбейтетін болсақ 5000 болады. Соны біз 100-ге бөлетін боламыз. Сәйкесінше біз 5000-ді 100-ге бөлсек 50 деген санды аламыз. Яғни 125 санының 40%-ы 50-ге тең. Міне осы, мынау жерде 40-ты 100-ге бөліп 0.5, яғни 10-дық бөлшек ретінде жазбасаңыздар болады, немесе мен көрсеткенде екінші нұсқада толық жазсаңыздар болды. Айырмашылығы жоқ. Үшінші тапсырмамызға өтейік, 88-дің 200% дейді. Мына жерде 88-дің 200% ол неше көбейтетініміз түсініксіз болуы мүмкін, иә? 2-ге көбейтеміз. Не себепті? Өйткені 200-ге көбейтіп санды 100-ге бөліміз керек. Сонымен бәрін екеуін көбейтіп қосып отырмасын, қазір басқа түспен көрсетейін. Мына 200-бен 100-ді жеке бөліп аламын да, соны жаза саламын. Қазір мына жерде толығырақ түсіндірем, келесіде уже қысқартып жазып кете беретін боламын. 200-ді 100-ге бөлсеңіздер екеміз ба? Міне, сондықтан 2-ге көбейтеміз. Түсінікті ғой, иә? Енді бұл жерде қарапайым көбейту 88-ді 2-ге көбейтетін 16 бір ойда 16-176 болады. Міне, бізде 3-ші есептің жауабы осы болады. 88-дің 200%-ы 176. Жалпы 100%-ы 88 болса, 200% деген сол 2 есе болды, былайша айтқанда. Негізі содан ақ түсінуге болады. Так, жақсы, 4-ші есепке көшейік, көрейік, 4-ші нұсқасына. 97-дің 88%-ын тап дейді, 8-ді қайталап айтам, 100-ге бөліп аламыз да 0.8 дей саламыз. Сонда бізде бұл жерде 97-дің 0.8-ге көбейтетін болсақ, 77.6 болады ма? Дәптерлеріңізге таза жазыңыздар, бұл жерде ыңғайсыз, сондықтан мышканың көмегімен жазғанда кейбір жерде қисық кетеді. Келесі 5-ші есепке көшейік, 132-нің 95%-ын тап дейді. Бұл жерде де 95-ті 100-ге бөліп аламын, 0.95 деп жазады. Так, кешірерсіздер, мен теңдейміз 0. Көбейту белгісі 0.95-ке. 132-нің 0.95-ке бөлетеміз.
тең болады. Так, бұл жерде де бізде жүз жиырма бес бүтін төртке. Алтыншы нұсқасына көшейік. 46,250 дейді. Ой, 250%. Көбейтеміз, 250-ді 100-ге бөліп аламыз, бізде 2,5 шығады. Яғни 46,250-ге көбейтесіздер, сонда бізде 115 шығады. Міне, бізде 39-шы есептің жауабы осы түрде. Жалпы алтынымызға берілген барлығын шығарып көрсеттім. Яғни санның пайыз арқылы қанша пайызы қандай бір санға тең болатынын анықтау керек болған болатын. Міне осыны таптық. Енді 40-шы есепте айтқан болатынмын, пайыз берілген сол сандың қандай сан екенін табу керек. Мысалға 25 пайыз 30-ға тең болса, осы қандай сан, соны анықтауымыз керек. Бұл бізде 40-шы есептің берілгені. Сондықтан үлгермен дегендеріңіз видеоны паузаға қойып отырып жазсаңыздар болады. Мен әзірге өшіремін де 40-шы есепке көшетін боламын. Есептің біріншісіне тоқталып, бұл жерде 25 пайызы 30-ға тең дейді. Яғни осы 25 пайыз 30-ға тең болса, сол сан қандай сан екенін анықтауымыз керек. Түсінді ғой, мен тең санды табыңдар деген тапсырма сондай. Сондықтан бұл жерде қалай жасаймыз? Санды табу үшін біз егер де пайызын табу керек болса көбейтетін біз, ал санды табу үшін бөлеміз. Яғни бізде 30 деген сан берілген. Және оның пайызы берілген. Тағы да қайталап айтамын, мына жерде 25-іміз 0,25 деп неге алдық? Өйткені осы пайызды 25-ке 25-ті, яғни 25 пайызды 100-ге бөлу керек едік. Сондықтан бізде 0,25 болды және бөлу деп алдық. Тең болады. Мына жерде жалпы шығарған кезде бұрыс бөлшекке айналдырып, 0,10 бөлшекті бөлшек санға айналдырып шығарсаңыздар болады, немесе бірден бөлу мүмкіншілігі бар. 30-ды 0,25-ке бөлетін болсақ, бізде 120 деген сан шығады. Екінші нұсқасына тоқталайық. Бұл жерде 60 пайызы 120-ға тең дейді. Яғни 120-ны бөлеміз 0,6-ға. 120-ны 0,6-ға бөлетін болсақ, 200 болатын нәрседен мүлдем ыңғайсыз болып кетті жазу. Сондықтан аудио дыбыстың тыңдап отырып жазсаңыздар шатаспайсыздар. Бөлу екенін белгілі. Үшіншісіне тоқталайық, 74 пайызы 100-ге тең дейді, яғни 100-ге тең, 74 пайызы 0,74-ге бөлеміз ондай болса. Так, тең болады. Бұл жерге бөлетін болсақ, так, мына жерде шексіз кете береді, сондықтан мына жерде 135 бүтін деп алсақ болады. Нақты 135 болмайды, мына жерде әрі қарай қайталана береді 135. Так, төртінші нұсқасына тоқтаймыз. 150 пайыз 3-ке тең дейді, олай болса 3-ті бөлеміз. Мына 150-ді қараңыздар. 150-ді 100-ге бөліп аламыз. Түсінді ғой, 1,5 деген 10-сан шығады. Соны біз 3-ке бөлген кезде, 3-ті 1,5-ке бөлген кезде біз 2 санды аламыз. Келесі 5-ші нұсқа 200 пайыздық 404-ке тең дейді. 404-ті жазып аласыздар алдымен санның өзін. Және бөлеміз 200 пайызды. 200 пайызымыз 2 болады. Түсінікті, 200-ді 100-ге бөлсеңіздер 2 саны болады. Сондықтан 2-ке бөлеміз 202 бұл жерде. Тіпті оны. Так, және 6-шы нұсқасына тоқталайық. 6-шысында 500 пайызды 500-ге тең. 500-ді бөлеміз 5-ке. Неге? Өйткені 500 пайыздың дегеніміз 100-ге бөліп аламыз. Так, тең болады. Мына есеп 100 деген санды біледі. Яғни қараңыздар, қалай шықты есеп? Мынау санды табу керек болды басты мәселе.
осы санды тап керек. Яны 120 санының 25%-ы 30 деген санға тең. Жалпы 120-ны 4-ке бөлсеңіздер 30 ғой, а 25% дегеніміз 4. Сонда 200-дің 0,6 дегеніміз 60% еді, яғни 60% 120-ға тең. 200 ровно 2-ке бөлсеңіздер 100-ге болады. Ал мынасы 120, яғни 60%. Солай кете береді, 74% 135,35 болады. Мына жерде 3, так, 4-ші нұсқада 3-ке тең, яғни 3. 135 санының 74% 100-ге тең. А мына жерде 2 санының 1,5%-ы 3-ке тең. 200 санының 2% 4-ке тең. 202 санының, так. Және 100 санының 500%-ы, әрде 200% 2 емес. 500%-ы 500-ке тең. Яғни 5 есе артады. Міне 39-шы 40-шы есептердің жауабы дұрыс деген болады. Үлгермей жатсаңыздар, видеоны паузаға қойып жазып алсаңыздар болады. Видео ұнаса міндетті түрде лайк басыңыздар. Сіздердің лайктарыңыз маған жаңа видео шығаруға қуаттандырады. Сондықтан міндетті түрде видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Сонымен қатар, егер де сіздерге есептер қажет болатын болса, авторын жазып, оқулықты жазып, тапсырманың нөмірін жазып, комментарий қалдырып кетсеңіздер болады. Мен кейін қарастыратын боламын сол есептерді.